Что было и как стало, это как космос. Хазрат, мне без курды кишки были тегелер. Аларган хазр кишки были нише кши укый. Ат на ортасында. Біздің мәдреседен 1200 кши укый. Хазрге уақытта бетінде 200 күндізгі бөлікті, 600 шиттен тұрып уқы бөлігінде. Хам инде мені шушы қалғанлары кишки бөлікті 400-ге яқын кши укый. Бу сыныфлар әлі бұд әйттірам бит, апробация бара. Адаптация оқуыныйына. Әлі біз әлі мұнда кишкілеріні диплом яқларға ғана кірттік. Алар диплом яқылар бүгін. Мұна мен әлігіне шулар үшін бір жылдым. Біз бір партада 3 кіші, 4 кіші отырып оқыған кішілер. Мұна қазір сіздің аудиториялар бек кішкіне. Әгер де сіз кішкі бөліклерге біздің ештегі кішілеріні аласыз екен, анда 40-50 кішіні тағын чиіп, чиплеп тұтырасыз екен. Мұнда бір елда түзіліш бітәшек алау үшін. Мұнда құбар етшегіз, ол бұл бұл оның давамы бола Мухаммадияның. Ол қазір уақытта, ол қазір уазғы ет, қазір давам еттіреміз. Адам жұрақ үсіш болады. Бұл артта болады енді. Ол мұнда давам еттіреміз. Мұнда аласыз мұны? Ие, мұнда давам еттіреміз. Таун класслар булаша, бу просто бір ел сабыр етерге керек. Это урын юк деп кишини алмай калмагыз инде сиз әбиләрнең кисе килә. Алмый битәлемдә үсеш була алар. Сез ба спорт зал кирәк, общежитие кирәк безгә. Общежитие кирәк. Дөнья хәзрәтенең башка биналары бар, биналар белән проблема юк, шуңа күрә мишал, без укырга урыннар табар, без дип уйлыйбыз. Без кайбер планнарыбыз бар инде. Хәмәдия мәдрәсәтен киңәйтү буенча. Уңышлар Усеш бойынша, бүтінісі түзіріктенден соң. Ол мұна біздің Рио бинасы қатырлесеңіз, қазу, мәл 5000 шының күбі бұлаша, ол оқой ұрты үшін жетерлік 5000 болса, жетерлік. Оқыту қластары бүтінісі 5000 квадрат метр, қазіргі уақытта 1200. Ол кішкіне. Тулай тұрақ неше кішіге? Тулай тұрақ біздің 150 кіші жеріп бұлаша. Бүтін шәкірдер үшін дәмін күнде бұлашақ. Бүк зор үсеш бұлашақ, Аллаға шықыры. Ең бірінші енді рахмет біздің хүкімет жетекшілерімізге, біздің дини жетекшілерімізге мүні шушынды бинаны бізге жетіштіріп бергенлері үшін. Бұл бүк зор қызмет. Бұл бүк зор қызмет диніміз үшін, милетіміз үшін, келешегіміз үшін. Бұл бүк зор қызмет. Мұна енді шүкір етірге керек, Аллаға шүкір деп, Алла рахмет алсын Камил Хазіреті. Ол расширение ол ғыл болған, иқтибар етсәкіз, Мәдинада мәшеті бізге қарасақ, Пиянбардың мәшетіне, ол бүт кішкіне ғана болған, зурайған, ол түгі 10 ел сайынан өзгерделер, зурайталар, Мәккеде де болса, әжім мәшетінде иқтибар етсәң, бір қуатлы кішкіне ғана мәдресе болған, қазіргі уақытта 3 этажлы, 3-4 этажлы, зур махаббет бина тұрады, Аллаға шүкір. Үсіш болырға тиеш, иншалла өсәбіз.